Бүгін ел құрғаны ұлттық ұланның құрылғанына 31 жыл. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету, мемлекеттік нысандардың қауіпсіздігі, қарулы қақтығыстарды болдырмау сынды маңызды жұмыстарды атқаратын 3 бірдей әскери бөлім Қарағанды облысында орналасқан. Ондағы сарбаздар айдауыл қызметімен қатар түзету мекемелерінде күзетеді. Ержүрек әскерлердің бірімен тілшіміз Руслан Нұрланұлы жүздесіп қайтты. Алпыс бестен 05 әскери бөлімінде 1000-ға жуық сарбаз азаматтық борышын өтеп жүр. Ақылбек Қоңыров оларға қоғамдық тәртіпті қадағалау, қамалғандарды күзету, оларды сотқа апару кезіндегі айдауыл жұмысының қыр-сырын үйретеді. Білікті маман өзі де бүкіл ұлттық ұланның мақтанышы. Бір отбасыны қанды қол қылмыскерден құтқарып, 3-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталған. Андрей деген көршім орыс жігіті есік қағып көмек сұрап келді. Осылай менің әйелімнің, жұбайымның бірінші күйеуі Түзеу мекемесінен босап шығып кеп үйде мазамызды алып жатыр деп мас қолында пышағы бар деп. Енді ондай жағдайды көргеннен кейін көп ойланбастан қоян қолтық күрестің айла тәсілдерімен жерге алып жығып қол аяғын байлап полиция қызметкерлерін шақырдым. Құрылғанына 56 жыл болған 54-51 әскери бөлімі де Қарағандыда орналасқан. Мұнда 800-ден астам сарбаз бар. Олардың міндеті қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Мысалы, өткен жылы әскери бөлім сарбаздары 60-қа жуық қылмыскер мен қоғамдық тәртіпті бұзғандарды ұстаған. Сарбаздар көбінесе өздерінің батылдықтарын қызмет атқару барысында қырағылықтарын көрсетеді. Бір жағдайды айтып кететін болсам, есірткіні тасымалдау кезінде манағы закладчик дейді. Сол закладчик манағы азаматты қызмет атқару барысында ұстап алды. Ағаштардың арасында тығып, фото бейнеге фотоға түсіріп, манағы басқа адамдарға фотосын жіберіп, сол кезде біздің әскери жасағымыз ұстап алды. Бейбіт күнде ерлігімен көзге түскен әскерилердің ерлігі сарбаздар мен жастарға патриоттық сабақтарда үлгі ретінде дәріптеледі. Ұлттық ұлан сарбаздары 31 жыл бойы ел тыныштығын күзетіп тұр. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.